Ал құрметті достар, есім мына желдар болады. Осы біздің балығы құтқару жұмыстары өз жалғасын табуда. Қазіргі кез қыс мезгілі, бірақ біз қыс мезгіліне қарамай балық құтқару жұмыстарын одан әрі жалғастырып жүргізетін боламыз. Бізде жаңа жоба, жаңағы жаздың күні біз балық құтқару жұмыстарында тура осы көлге жаңағыдай шалшы суда қалып қойған шабақтарды жіберумен айналыссақ, енді қыстың кезінде біз дәл осы көлде жаңағыдай судың бетін бәрін мұз басып қалған. Енді балыққа азық, яғни қыстың күні азық шашу жұмыстарымен айналысатын боламыз. Ал құрметті достар, кешқұрым уақытта болып қалыпты. Мінекей айналаңызда өзі қараңғыда батып қалыпты. Жаңағыдай 4 ойық жасап, 4 ойыққа шамамен бастапыз 30-35 килограммдай жүгері бөліктерін шашамыз, арпаларын шашамыз деп ойлаған болатынбыз. Бірақ демеушілердің көмегімен тағы бір қап жаңағы жүгері алдырып, шамамен 60 килограмм шамасында 5-ші ойық жасап, 5-ші ойыққа осы біз 60 килограммға жуық жаңағыдай жүгеріні шашқан болатынбыз. Мен жыл сайын жеке көл иелеріне, немесе тура осы көбінесе Иіркөл көліне жаңағыдай волонтерлардың көмегімен, немесе табиғат жанашырларының көмегімен 100 мың, 50 мың, 60 мың шамасында балық жіберумен айналысатын боламыз. Ол балықтар өсіп, өніп, көптеген қалаларға республикалық дәрежеде немесе шетелдерге экспортталуда. Бұл да бір мемлекетімізге тигізіп жатқан кішігірім пайдамыздың үлесі деген ойдамын. Мемлекет басшысы осы 2024 жылы жасыл экология акциясы деп жариялаған болатын. Сол акцияға орай көптеген экологиялық акциялар ұйымдастырды. Оның басым көпшілігі осы ағаш отырғызу керек болса, біз осы жыл сайын 4-5 жыл қатарынан атқарып жатқан жұмысым осында экологиялық жоба деп ойлаймын.